Армардақтағы ТДК 40 арнасының эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов алдымен аңдатпа. Елордада кәсіпкерлер қорғаныс министрлігінің алдында митинг өткізді. Аяқ киім нарығын көлеңкеден шығару үшін таңбалау енгізілуде. Елордада бірқатар кәсіпкерлер қорғаныс министрлігінің алдында митинг өткізді. Әскери құрылыс серіктестігімен жұмыс істеген 100 фирманың өкілі компания оларға 1,5 миллиард қарыздар болып қалды дейді. Бұл компания қорғаныс министрлігінен Қазақстанның әскери нысандарын жөндеуге тендерлерді жеңіп келген. Енді салық органдары салық міндеттемелерін орындамағаны үшін мердігерлердің шоттарына тыйым салып жатыр. Ал олардың қызметкерлері жұмыссыз және жалақысыз отыр. Бизнесмендер бас прокуратураға, қорғаныс министрлігіне мәжіліске, сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметке, бұқаралық ақпарат құралдарына және тіпті президентке хат жазған. Қорғаныс министрлігі компанияның қосалқы мердігерлер алдындағы қарыздары жиналып қалған мойындады. Бірақ қорғаныс министрлігі серіктестік пен жеке компаниялар арасындағы шарттық қатынастарға араласа алмайтындықтарын түсіндіреді. Сонымен қатар министрлік өз міндеттемелерімізді 100%-дық төлем түрінде орындадық деп отыр. Кәсіпкерлер болса, неге шотта ақша жоқ екенін және төлейтін ештеңесі жоқ екенін біле тұра, компания бәрібір мемлекеттік сатып алулар бойынша шарттар жасасқанына таң қалды. Егер қорғаныс министрлігі ақшаны толық аударса, онда қаражат қайда? Кімнің қалтасында қалды дейді кәсіпкерлер. Кейбір мәліметтерге сәйкес, борышкер бұл ақшаны ескі қарыздарды жабуға жұмсаған. Бізді банально лақтырып кетті ақшаға. Миллиард 600 миллионға 100-ден астам фирманы. Енді біз келіп, қалған тек министр ғой сұрайтын оларды. Келіп министрден соны талап етуге келдік. Акционер қоғамы, әскери құрылыс акционер қоғамына ақшаны түгелмен аударды дейді министерство. Олар алатта өздерінің дочерне предприятиесі туу әскери құрылысқа ақшасын берді дейді. А туу әскери құрылыс ақша жоқ дейді. Алмаған дейді. Жоқ, алған мойындап отыр, жоқ бізде ақша дейді, болды. Алдындағы қарыздарын бәрін жауып салған ғой, тағы да басқа мол жерлерге, мен білмеймін оны. Тауарларды таңбалау шағын бизнесті күйретеді, сөйтіп елді жұмыссыздар қатары толықтырады. Елордадағы Ақжол парламенттік фракциясының отырысында кәсіпкерлер осындай мәлімдеме жасады. Ал шенеуніктердің сөзінше, қазір аяқ киім нарығын көлеңкеден шығару үшін таңбалау енгізілуде. Импортталатын тауардың 45%-ы елге заңсыз келеді. Оның үстіне бизнес үлкен шығынға батпайды дейді шенеуніктер. Бірақ бизнес қоғамдастық өкілдерінің көзқарасы басқаша. Бизнес тауар таңбалауға қарсы шықты. Шағын және микробизнесті аяқ киім өнімдерінің таңбалануы әсіресе алаңдатып отыр. Нарық зерттеуі көрсеткенде аяқ киімнің контрафактілік көлемі үлкен екен. Аяқ киім бойынша нарықтың 48%-ы көлеңкеде. Ал тауарларды міндетті таңбалауды енгізу тауарлардың көлеңкелі айналымынан 80%-ға қысқаруына мүмкіндік береді. Мемлекет те, бизнес те, тұтынушы да осы шараны енгізуден елеулі пайда табады дейді шенеуніктер. Ал Ақжол парламенттік фракциясы бизнеске ұнаса да ұнамаса да бұл шара бәрібір енгізіледі деп есептейді. Бірақ шенеуніктер бұл шараны жеңілдетуі шарт дейді ақжолдықтар. Получается 20 нужно видов. Аяқ киім таңбалау үшін кәсіпкер шенеуніктерге 20 түрлі ақпарат беру керек. Бұл тек бір жұп аяқ киім үшін ғана жасалатын жұмыс. Және мұны мемлекеттік органдар аяқ киім таңбалаудың жеңілдетілген түрі деп отыр. Шенеуніктердің сөзінше бір жұп аяқ киімге кететін бір кодтың шығыны небары 3 теңге. Ал кәсіпкерлердің ойынша таңбалау әлде қайда қымбат. Негізгі шығындар тек өндірушіге немесе импорттаушыға ғана емес, сонымен қатар бүкіл тарату тізбегіне де артылып отыр. IT инфрақұрылымын құру және қолдау, онлайн кассалар, арнайы сканерлер, техникалық қолдау мұның бәрі қып-қызыл ақша дейді кәсіпкерлер. Және бір нәрсе түсініксіз. Таңбалау үшін міндетті төлемдер бұл бюджетке түсетін салық, бірақ ол неліктен жеке компанияға төленіп отыр? Мен тіпті таңбалау жүйесі соншалықты шикі деп ойламадым дейді кәсіпкер Бектемиров. Мысалы, таңбалаудың бірыңғай операторы болып, неге екені белгісіз монополист Қазақтелеком компаниясы таңдалған. Приложение, которое нам предлагает Казахтелеком. Қазақтелеком ұсынып отырған қосымша тек істегісі келген кезде ғана істейді. Міне, осымен 3 күн болды істемей тұр. Яғни біз таңбалауды жасап жатырмыз, ал іс жүзінде жүйе істемейді.
Қалай болғанда да барлық импорттаушылар мен аяқ киім өндірушілер маркировка кезі сайтына тіркелуі керек. Таңбалау жүйесіне кодтарды құру үшін өнім туралы ақпаратты енгізу қажет. Олай болмаған жағдайда кәсіпкерлерге айыппұл салынады. Сатып алушы болса, таңбалау кодын арнайы қосымшаның көмегімен сканерлеп, өндіруші мен өнім туралы ақпаратты біле алады. Осылайша итальяндық етіктердің орнына қытайлық контрафактіні сатып алу ықтималдығы азаяды, дейді шенеуніктер. Бауыржан Шайхмет, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Жалғастырамыз, алда көретіндеріңіз. Маңғыстау облысы Форт Шевченко қаласының әкімі 15 күнге қамауға алынып, лауазымынан босатылды. Ақтөбе тұрғындары әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасының қымбаттауына наразы. Қостанайда дүкен қызметкері ұрылардың жолына тосқауыл болып, полицияға ұстап берді. Он бес күндік қамаумен жоғары лауазымнан босатылу. Маңғыстау облысы Форт Шевченко қаласының әкіміне осындай жаза қолданылды. Кадрда экс-әкім Шалқыбай Әзербаев 4 күн бойы демалғанын айтуда. Оған осы қылығы үшін жауапкершіліктен жалтару мүмкін болмады. Еске сала кетейік, 4 қаңтар күні шенеунік шетелдік маркалы көлікті мас күйде тізгіндеген кезінде ұсталған. Тиісінше хаттамалар рәсімделіп, құзыретті органдарға материалдар жолданды. Бұдан өзге ащы судың дәмін татқан әкімнің бойы көрсеткен бейнелері әлеуметтік желілерде тарап кеткен. Әдеп жөніндегі кеңестің шешімі қатал, бірақ әділ болды. Сөйтіп шенеунік жоғары лауазымдан босатылғанымен болашақта мемлекеттік қызмет атқару құқығынан айырылмады. Дегенмен айыппұл арқалап 7 жыл бойы жаяу жүруге тура келетін болды. Біздер мемлекеттік қызметшілер өз қызметінде әдеп нормаларын қатаң сақтауға тиісті. Енді тәртіпшілерге келетін болсақ, ол Форт Шевченко қаласының әкімінің тәртіптікісі, және де Түпқараған ауданының әкімінің орынбасары, және бөлім басшысының тәртіптікістерін қарайтын болатымыз. Осы мәселелерге байланысты әдеп жөнінде кеңес мүшелері нақты шешім қабылдап, мемлекеттік органдарға осы шешімді орындауға нақты ұсыныс жібереміз. Ақтөбе тұрғындары әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасының қымбаттауына наразы. Тұрғындардың айтуынша, үкіметтің уәдесіне қарамастан ет, көкөніс, сүт және қарақұмық айтарлықтай қымбаттаған. Қандай өнім түрлерінің құны айтарлықтай өсіп отыр? Бұған шенеуніктер қандай шара қолданбақ? Арна тілшісі айтып берсін. Бағасы шарықтап тұрған өнімдердің тізімін көкөністер бастап тұр. Базардан бір келі 40 қабатты 300 теңгеге алуға болады. Ал картоп, пияз және сәбіздің құны 200 теңгеге жетеді. Сыйыр, жылқы және қой етінің бағасы 2000-нан жоғары. Сол себепті көптеген отбасылар бұл өнімнен бас тартуға мәжбүр. Орташа алғанда бір ақтөбелік тұрғын супермаркеттен сауда жасау кезінде азық-түлікке кем дегенде 20 000 теңгеге дейін жұмсайды. Честно, у меня выходит через сүт өнімдері шұшық бәрі қымбаттады, бәрі өсіп жатыр. Міне, мен бір рет кіріп ең қажетті азық-түлік өнімдерін сатып алғанда 20 000 теңге ақшамды жойдым. Бір күннен кейін тамақ алу үшін тағы да шығынданамыз. Бағалардың күрт өсуіне не себеп және бұл өсім қанша уақытқа созылады? Оны дөп басып ешкім айта алмай отыр. Шенеуніктердің мәлімдеуінше бағаны ұстап тұру және бүкіл нарықты бағалау олардың міндеті емес екен. Әкімдік әлеуметтік маңызы бар азық-түліктің тек 19 түрінің құнын ұстап тұруға жауапты көрінеді. Барлық тауарлар азық-түлік болып саналмайды. Мына жерде ашық айту керек. Мысалы ретінде айтса, әлеуметтік маңызы бар тауарлардың тізіміне біріншіден ол бірінші сұрыпты бидай ұны. Ол жоғары сұрыпты емес, тек қана бірінші сұрыпты керек. Екінші, бірінші сұрыпта бидай ұнынан пісірілген нан, фармовой нан дейді оны. Мысалы батон оған кірмейді. Сонымен қатар рожки, ол салмақтық, весовые. Шенеуніктердің өздері азық-түлікке қанша ақша жұмсайсыз деген сұраққа мардымды жауап бере алмады. Ал кәсіпкерлік басқармасының басшысы айына шамамен 150 000 теңге жұмсайды екен. Оның көп балалы әріптесіне отбасына асырауға бұдан азырақ ақша қажет көрінеді. Күнделікті бізде мониторинг топ жаңа айтып кетті, ол шығып жүр. Және де өзіміз мына Нұрхан Жасланович екеуміз де мысалы күні кеше де жаңағы сөрелерді тексеруге болдық. Және де мына жиі көбіне дүкенге өзім барып, үйге азық-түлікті алып тұрам. Шарықтап кеткен бағалардан алдымен зейнеткерлер зардап шегуде. Дәрі-дәрмек алу үшін олар азық-түліктің кейбір түрлерінен бас тартуға мәжбүр. Ал әкімдік болса, бағаны тұрақтандыруға барлық әрекетті жасап жатырмыз дейді. Ал баға күн санап шарықтап барады. Мирман Нұрманұлы, Айдана Мәуленқызы, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден.
Қостанайда дүкен қызметкері ұрыларды тоқтатты. Пышақпен қаруланған екі ер адам кассирді тыйым салынған уақытта ішімдік сатуға мәжбүрлемекші болған. Сауда нүктесінің жұмысшысы екі қылмыскерді жалғыз өзі құрықтаған. Данияр Мұқашев Қостанайдағы бөлшектік сауда дүкенінің қызметкері. Кассирді пышақпен қорқытып, ішімдік алуға оқталған қылмыскерлерді жалғыз өзі тоқтатқан. Оқиға сауда орнындағы бейнебақылау камерасына түсіп қалған. Бірінің қолын бұрап жатқанымда, ол екіншісіне пышақты беріп жіберді. Екеуін де тоқтатып, пышақты беруін талап еткенімде өзің тауып ал деген. Кейін тұтқындаған қаскөйлерді дүкеннің батылдық танытқан қызметкері тәртіп сақшыларының қолына тапсырады. 191-ші баптың екінші бөлігі, яғни тонау бойынша қылмыстық іс қозғалды. Барлық тергеу әрекеттері сондай қылмыстық іс материалдарын жинау жүргізілуде. Бұл іс бойынша процессуалдық шешім қабылданатын болады. Полиция бөлімшесінде батылдық танытқан қызметкердің әрекеті жоғары бағаланды, ал қылмыс үстінде ұсталғандар бүгінде ешқайда кетпеу туралы қолхатпен босатылған. Айдана Мәуленқызы, Елена Дусова, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы, Қостанайдан. 13 ақпандағы жағдай бойынша Қазақстан өңірлеріндегі эпидемиологиялық ахуалды бағалау матрицасы жарияланды. Осыған орай Бас Қазақстан облысы 13 қаңтардан бастап сары аймақтар тізіміне енді. Айта кеткен жөн, жаңа жылдан кейін өңірде аурушаңдық күрт көбейіп, вирус жұқтырғандар саны тәулігіне 500 адамдан асқан. Әрине, сары аймаққа облыс егерде сары аймаққа орналасып, осы бас мемлекеттік санитар дәрігерінің қаулысына сай республикалық 7 күннің ішінде сары аймақта орналасқан жағдайда осы облыс бойынша жеңілдету шаралары, карантин шектеу шаралары, жеңілдету шаралары қарастырылатын болады. Өткен жылдың 3-ші 90-ның қорытындысы бойынша ауыл шаруашылығы саласындағы еңбек өнімділігі бір адамға шаққанда 1.845.000 теңгені құрады. Қайта өңделген ауыл шаруашылығы өнімін экспорттау көлемі 46 миллион ақш долларынан асты. Бұл 2017 жылы көрсеткіштен 3 еседей артық. Облыстық мәслихаттың кезекті 9-ші сессиясында еліміздегі агроөнеркәсіптік кешенді дамыту бойынша 2017-2021 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламаның іске асырылуы туралы есеп тыңдалды. Сондай-ақ депутаттар мәслихат жанындағы тұрақты комиссиялардың жұмысын талқылады. Өңірде агроөнеркәсіп саласы бойынша жұмысын бастаған мемлекеттік бағдарламаларға бюджеттен 76.7 миллиард теңге бөлінген. Статистикалық мәліметтер бойынша агроөнеркәсіптік кешеннің негізгі капиталына тартылған инвестиция 88.3 миллиард теңгені құрайды. Бағдарламаны іске асыруда өңірде ауыл шаруашылығы саласы бойынша шұғылданушылар саны артқан. Тұрақты суару мәселесі алдымызда тұр. Кем дегенде 6000 гектар биыл қосымша қосуымыз керек. Ол минималдық жоспар. Одан да көп жобалармен айналысатын кәсіпкерлеріміз табылса, бәріне қолдау көрсетуіміз керек. Және екі өзеннің мәселесін де Мұрат Рахметұлы айтып кетті. Соны біз дұрыс пайдалануымыз керек. Қазталық Жаңғала ауданының кәсіпкерлері. Отырыста саланың түрлі бағыты бойынша тартылған инвестициялар сомасы бойынша есеп тыңдалып, бірауыздан қабылданды. Облыс әкімі Ғали Есқалиев салада атқарылған жұмыстар қашанда басты назарда болатынын айтып, мемлекеттен қолдау жүйелі түрде жүргізілетініне тоқталды. Болашақта біздің негізгі бағытымыз осы ауыл шаруашылықты дамыту бойынша мал шаруашылығының және өсімдік шаруашылығының өнімділігін арттыру бойынша бағыттаймыз. Яғни жолда беріліп жатқан субсидия, басқа да мемлекеттік қолдау бар. Бірінші кезекте мынандай ең тиімді, ең пайдалы бағыттар бойынша берілетін болады. Сонымен қатар облыстық комиссияның тұрақты мүшелері өткен жылға есеп берді. Олар есептік кезеңде 41 ұсыныс ұйымдастырып, онда 100-ге жуық мәселе талқыға салынған. Сессия отырысында барлық баяндама қаперге алынды. Сондай-ақ депутаттық корпус бірқатар көтерілген проблемаларға өзгерістер енгізді. Кеңес соңында облыс әкімі Ғали Нәжімеденұлы бюджет қаражатын оңтайлы жұмсау үшін облыс халқы мен депутаттарды ұсыныс пікір білдіруге шақырды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Виктор Прутков, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысының аумағы 15 миллион 133 гектарды құрайды. Оның 7 миллионнан астам гектар жері ауыл шаруашылығы мақсатында пайдалануға қолайлы. Қазіргі таңда 3 миллион 267 мың гектар бос жатқан жер бар. Енді осы иеліктеріндегі жер телімдерін дұрыс пайдаланбай отырған шаруалармен жұмыс атқарылуда. Күні бүгінге дейін 200 мың гектар участка мемлекет меншігіне кері қайтарылыпты. Облыста 7 миллионнан астам гектар жер ауыл шаруашылығы мақсатында пайдалануға бағытталған. Мемлекеттен жер алып, оны дұрыс пайдаланбай, не өзіне, не өзгеге мүмкіндік бермей отырған кәсіпкерлермен күрес жұмысы күшейтілген. Бүгінгі таңда 200 мың гектар жер мемлекеттің меншігіне қайтарылыпты. Пайдаланбай жатқан жерлерді
жанагы дейтин максатына сай игертүү, не болмосо аны кайтарып мемлекет менчигине кийин башка жанагы пайдаланам деуші жанагы шаруа кожолуктарын табыстау. Яны эгерде соңгу 3 жылда алатын болсок, облус көлөмүндө 1 миллион 194 миң гектар пайдаланылмай жаткан ауыл шаруашылык максатына жерлер аныкталды. Сонун ичинен 200 миң гектары мемлекет менчигине кайтарылды. Кайтарылган ичинен 93 миң гектар жер кайтадан айналымга енгизилди. Ауыл шаруашылык максатынан өзгө облуста жер кезегинде 104 миңден астам адам кезекте тур. Алардын көбү Орал қаласында тиркелген 73 миң оралдык мемлекеттен тегин берилетин 10 соток жер телимин күтүүдө. 2021 жылы облуста жеке тургун үй салуу үчүн 250 жер учаскысы берилген. Басым бөлүгү бөрлүдө табысталыпты. Бул ауданда 77 жер телими берилипти. Энди быйыл 1141 учаскы облус орталыгына карасты Круглозерный кентинен берилмек. Осы 22 жылдын ичинде жана жер учаскелерин табыстоо жоспарда бар. Облус көлөмүндө 2767 жер учаскесин берүү. Бул яны аудандар жана өзүбүздүн калабыз ичинде. Энди өзүңөр билесиздер, жерди табыстоо үчүн жана тургун үй курулушун салуу үчүн міндеттүү түрдө коммуникация болуу керек. Осыған байланысты жана кадрлер бар. Өткен жылы жер заңнамасына бірқатар өзгерістер енгізілді. 1 қаңтардан бастап өз күшіне енген заңнама бойынша шетелдік азаматтарға ауыл шаруашылығы мақсатындағы жер телімдері не сатылмайды, не жалға берілмейді. Және елді мекендерде жайылым аз болса, пайдалану кестесіне өзгерістер енгізуге болады. Және жер алып оны қолданбай отырған кәсіпкерлерге салынатын салықтың мөлшері де көбеймек бұрындары. Олар салықты 10 есе қылып төлесе, енді 20 есе көп салық төлейді. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Руслан Жұмашев, Тадакағыр Екатерина. Оралда орталық көшелерден жиналған қар полигондарға жеткізілуде. Қазір 3 бірдей полигон ақ мамыққа толып қалған. Алдағы уақытта тағы біреуін ашу жоспарланып отыр. Ал көше бойында аршылмаған қар бітер емес. 2 күннің өзінде қаладан 16 мың шаршы метр қар шығарылыпты. Өткен апта коммуналдық мекемелер үшін қар баласқа толы болды. Өңірде боран соғып, ақұлпақар қалың жауды. Тіпті қатты желден ақ түтек орнап, бірнеше бағыттағы жолдар жабылды. Тек демалыс күндері боран саябырсып, күн жылы бастады. Ал қала көшелерінде жиналған қарды тазалау жұмыстары әлі де жалғасуда. Жауапты мекемелер екі ауысымда қызмет жасауда. Күндіз, например, біздер 20 үстінде көше жұмыстарын қойып жатырмыз. Енді кейбір көшелерде бір күнде қысқа көшелер болады, оны бір күнде біздер күндіз ауысымда бітіріп тастаймыз. Енді қазір біздер мына жеке секторларды алып жатырмыз. Бірінші кезекте көктемге тар жаңағыдай мына екінші жұмыс шағын ауданы бар біздерде старый аэропорт ескі әуежай микрорайоны бар сосын жұлдыз сосын мяс комбинат сосын базар аумағында қазір қарқынды күн өтімді жұмыстар жүргізілуде ол енді жеке секторларда қазір қар көп болғасын көктемге дейін суға кетпеу үшін алайда орталық көшелерді қардан толығымен тазартуға техника мен қызметкерлер аздық етеді салдарынан кейбір көшелер ақұлпадан тазартылып үлгермей сол күйде әлі тұр десе де коммуналдықтар тәулік бойы тыным таппай жұмыстануда. Қала көшелерін ақұлпа қардан тазарту жұмыстары жалғасуда. Осы жұмыстар үшін арнайы мекеменің 180 техника жұмылдырылған. Соңғы 2 күнде 16 мың шаршы метр қар шығарылды. Ал тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының мамандары бизнес нысандары қар шығару жұмыстарымен өздері шұғылдану керектігін айтады. Сол мақсатта кәсіп иелеріне ескерту үнпарақтары жіберіліп жатыр. Тұрғындар болса қалың қардан аяқ алып жүру қиын деп шағымданып, жұмыстың баяу атқарылуына наразылық танытып жатыр. Снег, там частный дома стоят. Айнала қарға толы. Осы маңайда жер үйлер көп. Есік алдын ашып үлгермей жатамыз. Қар жинала береді. Көшені келіп тазалайды, бірақ кері толып қала береді. Кейде шеткі көшелер мүлде қараусыз қалады. Биыл қар көп дейді. Бірақ уақытылы тазартылып тұру керек қой. Айта кетсек, тазарту жұмыстары басталғалы облыс орталығынан 535 мың шаршы метр қар шығарылған. Ақұлпа қарға арналған 3 полигонда орын қалмаған. Сол себепті 4-ші полигон ашу жоспарланып отыр. Мейірман Нұрманұлы, Мирбат Жайыпаров, Рустам Жумашев, ТДК Хрейка, телеарнасы. Аллерголог мамандар соңғы жылдары аллергиясы бар адамдар көбейді деп дабыл қағуда. Түрлі өсімдіктің гүлдеуі кезінде және күнделікті қолданыстағы химиялық заттарға аллергиясы бар жандардың қатары артқан. Дәрігерлер маусымдық аллергияның шығу тегін анықтау үшін қыста сараптама алады. Ал теріден алынатын сынама 5 жастан бастап 65 жасқа дейінгі азаматтарға жасалады. Кроме того, что у него основное заболевание. Күн сайын аллергиясы бар 25 адамды қабылдаймыз. Соңғы жылдары түрлі косметикаға, үй тазалайтын химиялық заттарға аллергиясы бар жандар көбейді. Және маусымдық аллергиясы бар жандар да көп. Маусымдық аллергияны қыста анықтаймыз.
Пәндік олимпиада басталды. Орал қаласында жалпы білім беретін пәндерден 9-11 сынып оқушыларына арналған республикалық олимпиаданың екінші кезеңі басталды. Қалалық кезеңге 1300-дей оқушы қатысуға өтінім берген. Биыл олимпиада 14 пән бойынша өтеді. Осы жылғы білім додасы нөмірі 4-ші мектепте өткізілуде. Бастысы санитарлық талаптар қатаң тәртіппен сақталған. Қалалық олимпиаданың алғашқы күні жайлы арна тілшісі айтып берсін. Республикалық олимпиаданың екінші кезеңіне мектепішілік іріктеуден өткен 1329 оқушы қатысуда. Олимпиада 12 пән бойынша өтеді. Биыл пәндік олимпиада бір оқушы, бір компьютер, бір камера қағидасымен өтпек. Оқушылар тапсырмаларды 2 сағат ішінде арнайы платформада орындайды. Жаңа форматтың бағыт-бағдары түсінікті болу үшін олимпиаданың басталу алдында оқушыларға нұсқама берілген. Биылғы олимпиаданың өзгешелігі оқулық платформа арқылы жүргізілетін болады. Оқулық платформа оқушыға тікелей тест тапсырмасы, тікелей оқушыға логин пароль арқылы беріледі. Сонымен қатар жан-жақты бақылауда жұмыс жасап отқан экранында бақыланады және жасап отқан оқушының бейнесі де бақыланып отырады. Сонымен қатар жұмыс біткеннен кейін оқушы орындап болғаннан кейін жұмысы сканерленіп дарын орталығына жіберілетін болады. Комиссия мүшелеріне тек қана кодталған жұмыстары беріледі. Биылғы білім сайысының жаңашылдықтары көп. Олимпиаданың ашықтығы мен академиялық адалдығын бақылау үшін ата-аналардан бастап білім саласының қызметкерлеріне қатысуға құқық берілді. Ең бастысы білім сайысын онлайн режимде қарау үшін әр кабинет бейнебақылау жүйесімен қамтамасыз етілген. Соның арқасында олимпиаданың өту барысын ата-аналар Орал қаласы білім беру бөлімінің YouTube каналынан тікелей эфирде көре алады. Ал 6 кабинеттегі білім сайысының барысын бақылаушылар жіті назарда ұстамақ. Таң сағат 9-дан басталып кетті олимпиада. Бақылаушы ретінде ешқандай жаңағы тәртіп бұзушылық болып жатқан жоқ. Олимпиада бір парта, бір компьютер, бір бала қағидасы негізінде өтіліп жатыр. Яғни ешкім көмектеспеу балаға барып, жаңағы баланың жаңағы өзі де жаңағы шпаргалка немесе ұял телефон қолданбау, мына осыны біздер бақылап отырмыз. Олимпиаданың алғашқы күні биология және информатика пәндері бойынша өтті. Оған 239 мектеп оқушысы қатысты. Білім бәйгесі 19 ақпанға дейін жалғасады. Жеңімпаздар облыстық кезеңге жолдама алады. Мирман Нұрманұлы, Еркебұлан Серікұлы, Мирболат Жагипаров, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында Ауған соғысында опат болған Карпов Владимир Евгеньевичті еске алуға арналған волейболдан турнир өтті. Жауынгердің ерлігін өскелең ұрпаққа насихаттауды көздеген спорттық сайыс облыс орталығында алғаш рет ұйымдастырылды. Орал қаласында Ауған соғысында опат болған жауынгер Карпов Владимир Евгеньевичті еске алуға арналған турнир өтті. Ауған жерінде қаза тапқан Карпов 1964 жылы дүниеге келіп, әуелі нөмір 31 мектепте білім алып, кейін нөмір 22 мектепті тәмамдайды. Ол өткен ғасырдың 83 жылы соғысқа аттанатын марқұм сол жылы қыркүйекте қайтыс болды. Жауынгердің ерлігін өскелең ұрпаққа насихаттау мақсатында жыл сайын нөмірі 22 мектепте түрлі шаралар ұйымдастырылады. Тарихқа тағзым ретінде Ауған соғысы ардагерлерінің еске алу турнирі осы мектебімізде оқыған өзіміздің жауынгеріміз интернационалист Карповты еске алуға арналған жылма-жыл біздерде шаралар өтіп тұрады. Биылғы ерекшелігі осы қала мектептерінің арасындағы волейболдан спорттық турнир. Нөмір 22 мектепте тұңғыш рет Карповты еске алуға арналған волейболдан қалалық турнир өтті. Оған 5 команда қатысты. Жоғарғы сыныптың оқушылары үздіктерді анықтады. Жарым жыл ойнап жүрмін. Прогрестер бар. Жақсы ойнаймын негізі. Командам да жақсы. Жарыс соңында үздік спортшылар марапатталды. Мектеп әкімшілігі жауынгердің ерлігін насихаттау үшін алдағы уақытта патриоттық шараларды ұйымдастыруды жалғастырмақ. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгінге бар айтарымыз осы. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе ТДК 42.кз сайтынан біле аласыздар. Ашық айтып, анық ақпар тарататын ТДК 42 арнасы әр үйдің төрінде қосылып болсын. Амандықта жүздескенше.
Ауа райы демеушісі Шолықов кілемдер дүкені. Шолықов кілемдер дүкені бұл кез келген интерьердің сәнді бөлшегі. Біздің мекен жайымыз Орал қаласы Шолықов көшесі 7G. Телефон 8705-992-0207. Ауа райы демеушісі Шолықов кілемдер дүкені. Шолықов кілемдер дүкені бұл кез келген интерьердің сәнді бөлшегі. Біздің мекен жайымыз Орал қаласы Шолықов көшесі 7G. Телефон 8705-992-0207.